Семей ядролық сынақ полигонының жабылғанына биыл 33 жыл. Айтулы күнге орай бүгін тараздық ардагерлер мен қала тұрғындары Чернобыль атом электр станциясының зардабын жоюға қатысқан азаматтарға арналған ескерткіштің алдына гүл шоқтарын қойып еске алды. Еске сала кетсек, осыдан 75 жыл бұрын дәл осы күні Семей жерінде алғашқы жарылыс болды. Араға 42 жыл салып, 1991 жылы 29 тамызда Семей ядролық полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойылды. Жабылу күнінен бастап 33 жыл өткеніне қарамастан, мұндағы радиация деңгейі рұқсат етілген нормадан асып түседі және жарылыс болған жерлерде болу аса қауіпті, дейді ардагерлер. Алайда полигон жабылғаннан кейін тәжірибе алаңындағы радиациялық фон айтарлықтай төмендеген. Қанша жыл өтсе де сол жарылыста көзбен көрген ардагерлер өскелең ұрпақ ондай қиын күндерді көрмесе дейді. Айтқанға әңгіме ғой. 33 жыл болды. Әр жыл сайын өсіп атап өтеміз. Біз әшейін жай ғана жастардың көзіне ардагер болып қалайық. Ана көрген қиыншылық осы біздермен кететін болсын. Жастарымыз әрдайым қиыншылық көрмесін. Жол аспандары ашық болсын. Халқымызда әрдайым бейбітшілік болсын.